Саламатсыздар ма, қадірменді қазақ елі, мен Гүлайша Оралбайқызы. Осы 5 жылдан бері қарай менің туыстарымды қамап отырғандан бері қарай мен үздіксіз арызданып келе жатырмын. Бүтін дүние халқына өнімді жеткізіп жатырмын. Бұл арыздану барысында үлкен-үлкен нәтижелерге жеттік деп ойлаймын. Негізі бұдан да жақсы болсын. Менің конкрет бір айтайын дегенім, осы 12 айдың 9-шы күні Стамбул қаласында бір үлкен бір конференция өткіздік, біз жағынан өткізілді. Бұнда Түркияның үлкен партияларынан 5 партияның басшылар келіп қатынасты. Стамбул ил башқандарынан 5-еу келіп қатынасты. Бұлар айтты, бізді әр уақыт бізді жалғыз ұстамайтындығын, бізбен бірге болатындығын, және Шинжаңда нағызында да сондай обалды қылып нақақтан адам құқықтарын аяқ асты етіп, нақақтан ешқандай жазықсыз инсандарды қамап жатқандығын, қырғыншылықтың болып жатқандығын, адам құқықтың бұзылып жатқандығын айтты. Бәрі де бізбен бірге болатындығын айтты, бізге қолдау көрсететіндігін айтты. Сонымен бірге және де Қытай консулдығының Қытай консулдығының алдына бардық. Бізбен бірге көптеген партияның басшылары бірге барды. Және партияның ағзалары деген сияқты, және халық сондай көп кісілер бірге барды. Біз туыстарымыздың қайда екендігін сұрадық, бірақ та Қытай консулының алдына жақын бару түгіл, анау алыстан неше қатпар-қатпар решеткаларды бекітіп тұрғызып тастаған күзетшілер, сақшылар тұр. Не үшін Қытай сонша қорқады? Қытай өзінің қылмысты екендігін, Қытай өзінің қылмысты екендігін біледі, өздерінің қылмысының жеңіл еместігін, ауыр қылмысты екендігін біледі. Сондықтан неше қабат қорғандарды қойып тастағанда талап қылдық. Және де дүние адам құқығын қорғау күні 12 айдың 10-шы күні, және де басқа мемлекеттердің консулдарына бардық, туыстарымызды талап қылдық. Айтатыным, іле қазақ автономиялы облысы Күйтің қаласының заңды орындары және Қытай үкіметі басшылығындағы іле қазақ автономиялы облысының жалпы заңды органдары мен сіздерден қатты талап етемін. Мына туыстарымды тезден босатыңдар. Осылардың қамалуына жантаяқ болып отырғандар, бүгін біздің көзімізден бізді мұңайтсаңдар, ертең сендерді мұңайтсын Алла Тағала. Бүгін біздің көзімізден аққан жас, ертең сендердің баладарыңның, немерелеріңнің көзінен қан боп ақсын. Біздің туыстарымызды тезірек босатыңдар. Халықтың алдында да, дүниенің алдында да, Құдайдың алдында да қара бет боласыңдар. Тезірек босатып жеріңдер. Күннің сарысын көрсін. Анадар күннің сарысын көрсін. Қараңғыдың ішінде, қара түрменің ішінде жатып, өліп қалатын болса, қара беттер, сендерді бар қара беттер, тартыласыңдар жазаға. Тартыласыңдар. Үлкен бедел төлейсіңдер. Ауыр есеп бересіңдер. Бүгін 2022 жылы 12 айдың 14-ті.